қысы көрініссізді де таң тамаша етер анық. Жалпы Алмалы қалада қысты қызықты өткізуге арналған мүмкіндіктер жетерлік. Медеу үшін бұлақ, Көлсай мен Қайынды, Іле Алатауы секілді ғажап мекендер бар мұнда. Алматы қаласының жеті кереметінің бірі. Күндіз аспанмен астасқан асқар тауларына тамсансаңыз, түнде мынадай әсем тамаша көрініске куә бола аласыз. Түнгі Шымбұлақ таңғажайыпқа толы. Тап-таза ауа, аппақ қар, қаз-қатар тізілген жарық шамдар, еш жерде қайталанбайтын атмосфера. Қысқасы бәрі керемет. Оны өзіңіз барғанда ғана сезіне аласыз. Шымбұлаққа екі түрлі жолмен баруға болады. Бірі аспалы жол арқылы, ал екіншісі көлікпен. Сенесіз бе? Мына аспалы жолмен 1 сағатта 2000 адамды Шымбұлақтың шыңына шығаруға болады екен. Ал 15 минуттың ішінде айналадағы табиғаттың сұлу көрінісін көріп үлгеріңіз. Шымбұлақтың шыңына шығып, мен секілді шаңғы тепсеңіз болады. Немесе дәмханаға барып, тау құрсағындағы Алматы қаласын тамашаласаңыз болады. Бүгін тұман, алайда Алматы дәл осы жерден өте әдемі көрінеді деген сенімдімін. Жоғары көтерілгеннен кейін өз қалауыңызша демалсаңыз болады. Тауда түнегім келеді десеңіз қонақ үй. Тамақтанғыңыз келсе дәмхана. Қарда сырғанау дейсіз бе? Онда әр түрлі деңгейге бөлінген трассалар да бар. Алайда шаңғы немесе сноуборд тепкіңіз келсе, аса сақ болғаныңыз жөн. Тайғақ қармен төмен қарай құлдилай жөнелуіңіз әбден мүмкін. Сондықтан алғаш рет келген болсаңыз, жолдың жиегімен асықпай сырғанаңыз. Алаңның орта тұсына отырып қалмаңыз. Жиіткен шаңғышылар бағытын бұрып үлгермей қалатын жағдайлар мұнда жиі кездеседі. Табиғат мезгіл уақыт талғамайды. Қашанда әдемі әрі кербес қалпында сүйсіндіре бермек. Ең бастысы, қас қағым сәтте сезініп, жадыңызда сақтай біліңіз.